Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашай Шеркеш Республиканың Ноғай бөлігі берем соң хабарлары. Қарашай Шеркеш Республикасында полиомиелиттен вакцинациялаудың екінші кезуі барады. Тоқтамыс ауылының қол ұстасы Радионы Наджев Ноғай домбырасын ясайды. Екігері Европа әм Россия чемпионы болып танылған Амаль Керейтов яңы еңгілерге азыр. Черкес қаладың ясыл аралында ветеранларға бағысланған естелік бауын аштылар. Тереклерді ішкі ісілер органларына яшауын бағыслаған ясы иконлер ұлтырттылар. Таза ауада ісілеу бізге икон қуаныш әкеледі. А егер бұ әрекет табиатқа пайда ең манелісі тудықларға естелік болса, қуанғаның екі қават өседі, дейді республикалық орталықтың МВД-дің пенсиядағы құлықшысы Надежда Печура. Жаем деревце молодое, чтобы проходили люди. Бо ястереклер үркенлесіп, бай терекке айланар деп сенеміз. Ясылар алға келген адемлер, ясы иконлерді, кішкейлерді, бойерлерді айланып, таза ауамын тыныс алақылар. Решили вот оставить память и назвать вот эту аллею, что мы сажаем сегодня, аллеей ветеранов. Бо бау бізім арқаларға икон естелік болып қалек. Негедесе, егітлік мұтылмайды. Вот на таких делах наших ветеранов, наших стариков, наших пенсионеров. Солкын Черкес қаладың МВД ветеранлары 50 яс теректі ұлтырттылар. Естелік бауы деген акция ол ұлы аталық қауғада тынышлық үшін күрескен ата-бабаларымызға даңқ. Сонымен біргесіне бұ экологияды игілендіру бойынша туатаған сорауларды шешуге кішкей болса да үлес. Естелік бау акциясын Қарашай Шеркеш Республикадың ар районында ұйғынламаға ой етілінеді. Рабят Кокова, Али Баташев, Казим Байбанов, соң хабарлар. Сөлік заманда Қарашай Шеркеш Республикасында полиомиелиттен вакциналаудың екінші кезуі барады. Бұл сұрау бойынша Ноғай районында қайда әлілер түзілген ақында алдыдағы беруімізде. Саулықты бастан, яшауды ястан деп айтылады бұрыннан алып халқымызда. Сол ақиқатлыққа ызылып, яшаған адем өмірін саулықлы өтеді. Полиомиелит адемнің бөтінді балалардың саулығына икон қауфлықты эндретан аурулардың бірісі болады. Оны болдыруға көбісін шәлді кірленген суда икон себебін тидіреді. Ол осал гигиеналық әлдерінде де юғады. Міне бұл мүнді айтсаңыз әкен біздің телеқараушыларға қайдай түрлі маразлардан сіз прививкалар тесті балаларға, міне сол прививкалардың етлетан қайдай пайдасы барды қалыпқа? Яқшылық көріңіз. На күнде біз көп прививкалар етеміз балаларға. Туған заманда етеміз гепатит Б-дан. Ем на 5-7 суткаларға етеміз БСЖ-дан. Это туберкулез. Онадан сура етеміз дифтерия, коклюш, столбняк, полиомиелит, пневмококковый инфекциядан етеміз. Кой паратит краснухадан. Гемофильный инфекциядан. Прививкалардың көп пайдасы бар. Прививка етселер, маразлар еңгіл ауырмаға болады. Или же вообще ауырмайдылар. Сон үшін прививкаларды етпеге керек. Сон үшін біз тілейміз, чтобы прививкалардан отказываться етпесіндер. Бек көп пайдасы бар. Біз вот 2020 годта бізде бар еді вспышка против кори. Ауырды бізде екі бала, ем взрослылар. Балалар не привито еді. Сон үшін они очень тяжело переболели. Реанимацияда ятқанлар. Взрослыларды бек қиынла ұрғанар. Но Аллаға шүкір саулайды нормально. Егер полиомиелитке қарсы вакцина бұл жалында етілмесе, қолдардың, аяқлардың қат ауруларына айланма болады, ем адем өлмеге де болады. Сол яуаплы істің мұрады коллективлік иммунитетін кепілеу,
Эмбер кету, балаларды қауфлы инфекцияларға ұшауынан сақлау болады. Аурудан сақланар үшін вакцинацияды заманда еттірмей керек. Полимелиттен етілінеді 6 кере. Вакцинациялар етілінеді с 3 месяца, 4,5 и 6. У нас ревакцинация етілінеді год и 6, год и 8 и в 6 лет. 6 дача болмаға керек. Вот делается внутримышечное тлинеде, и потом продолжается как капли, в виде капель, потому что передается этот полимелит фекально-оральным путем. Солнечный бумаги как бы перекрестный иммунитет, гуморальный, и в то же время эта вакцина должна поступать в желудочно-кишечный тракт, чтобы сондада иммунитет был гандай. И если прививкаларды этпеге керек, положено по возрасту. Вот именно в 6 лет у ребенка должно быть 6 дач. Врачтың беркіткенінші, вакцинациялаудың бірінші кезу йоғары белсенлікті озғарылған. Солық вакцинациялауды ету баладың яшауына, емсаулығына икон пайдасын тидіреділер. Оның манайлығы ақында медицина құлықшылары яшаушылар арасында тиесілі түсіндіру құлықларын жүргістеділер. Бас борыш, саулықлар қаларды өстіру болады. Асан Найманов, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Яңларда республикамыздың өкіметлік ноғай драма театры даңқлы орыс язушы Александр Островскийдің 200 жылдығына бағысланып, яңы көрсетуді салдылар. Атақлы пьесада ноғай актерлары қалай сезіп ойнағанларын Асан Найманов хабарлайды. Қарашы Шекеш республикасының басшысы Рашид Темрезовтің алған указымен жұртымызда 2014 жылдан ноғай өкіметлік драма театры түзілді. Театрды Россия ноғайларының федералық міллет мәдениет автономиясының жоғары советінің басшысы, Россиядың Язушылар Союзының ағзасы Валерий Казаков ұйғынлаған. Сонан бербетін 8 жыл озды. Елбетті соқадыр заманын бойында ноғай театры өз қараушыларын тек бізде Қарашай Шекес республикасында туыл, әлі оның тұсындағы ноғайлар тұпақласы яшайтан Дағыстан республикасында да, Ставрополь крайында да тапқан. 8 жылдың ішінде театр өз қараушыларын баленше ярқын көрсетулерімен қуандырып келеді. Сөйлегі заманда театрдың қатынасушылары даңқылы орыс язушысы Александр Островскийдің туғалы 200 жылдығына бағыслап, «Не все кату масленица» деп аталған пьесасын салмаға әзірлік көреділер. Бәлкі көр разылығымызды білеріміз, Рашид Борисович Темрезовке 14-ші жылда өзінің политический волесімен еттірді театрды. Оны сол етті несімен. Енді саша соңында етпегерік тұтты. Енді соң еткенің соң Алла разы болсын деп соң үшін нетеміз. Ана бұл нету, бұл предприятие, 45 адам қолға өтеді мұнда. Халықты сөйле сақылақтың, тілді сақылақтың қарын шекпегерік. Островский сау дүнияға белгілі икон, драматург. Оның ақыдан Островскийдің ақыдан мен руководителі Лабанов Михаил Петровичті жазған иконның книгасы бар. Соның себебі біз мына сөйлеп алғанымыз «Не все кату масленица» деп орыс тілінде саламыз да классика. Бүтінде бұл биыл 200 жылдық болған себебі соның мерекесіне деп саламыз. Островскийді біз былтыр басламыз. Актерларымыз ауысты. Оқыма кетті, біреуі де басқа құлыққа кетті. Соның үшін бейл яңы ролерге кірісткеміз. Алдыда алып айтпаға тиесілі, бұл пьеса бірінші кері 1871 елдің 19-шы қазан айында Москва қаласының Кішкей театрының сахнасында көрсетілген. Оннан соң 1872 елдің қаңтарында Санкт-Петербург қаласының Александрийск театрының сахнасында да қараушылармен айлақ елі жолығылған. Міне бүгін сіз Александр Островскийдің яңы спектаклін салмаға әзірленіп тұрыз. Міне алдыда Алла бұйыртса қайса оларда көрсетейік сөзді, ол қайдай темады көрсетеді, ашқылайды. Біздің қаралда Пушкинский карта деген зат ашылған. Карта, банковский карта, почта банк деген банкте ашылынады. 14 ясынан ашылынады, 22 ясын ашқыл. Ясия ұқаға деп ашылынады, сол Пушкинский картаға 5000 ақша салады біздің государства, біздің қарал. Сол картаман ясия ұқа, яс спектакль,
я концерт, я кино барвоса российский, именно бізім қыралдым киносы барвоса, я не келсе, там балет келсе, нетсе, сол 5000 қолланма болак, пушкинский карта девайтын ады. Сол пушкинский картаға деп, біз кәретіп, школьниклерге деп, школьный программадан Александр Островскийдің «Не все коту масленица» деген пьесасын алып спектакль етіп самыз. Вячеслав Маркович Бродянский, ол бізде заслуженный работник культуры Республики Узбекистан, главный режиссер, ол салған бізге ол спектакльді. Ем бізде екі актерымыз ауысқан еді, сол яңға актерларды вадит етіп бүгін генеральный прогон етеміз. Оннан басқа, бүгін генеральный прогон, ертен біз уже Кавказский да, 11-сі күн счастливый да, оннан сын 14-сында біз, не дейміз, Джигутадамыз, 18-сында біз, не дей, Карачаевск дейміз. Оннан басқа сол спектакльмен саулай районларды, саулай ауылларды біз айланамыз. Пьесадағы ісілер тек өз заманында туыл, сөйлегі заманы яшауға келісілер демеге боламыз. Неге десең, пьесадың қатынасушылары қараушыларды сахнада яшау көріністерімен юып таныстырадылар. Пьесадағы рөллерді саулайы алта дем ойнайды. Сол рөллердің бірісін республикамыздың Ноғай өкіметлік драма театрының қатынасушысы бай театралық сұлыбы болған Фатима Курбанова алибет естеліклетіп ашықлайды. О спектакль яшаудың ақында. Маға көре о деп айтады автор. Көтір затты сатып алып, алып ойлақты ақшаға. Бар сондың затлар яшауда, бек бағалы затлар ақшаға сатып алып ойлақты сын оны. О, нәсіп, ол, сүйу, саулық анасын ойнаймен қыздың. Бізді, біз өксіз болып, қызымман екеуміз яшаймыз, біз байтуымыз, мені байым қинаған яшауда. Ем, сон үшін мен қызымға ондай бақты сағын болмайман. Сон үшін мен қызымға қолымнан келгенінің нетіп, ярдам еті мен сүйу адамге шықсын деп. Неге десен, мен қызым нәсіплі болғанын көрін келеді. Сон ақында бізім спектакль. Айтпаға керек, сөзі пьеса екі өмірдің бойында көплігін режиссерларда икон қызықсынулықты тудырып тұрған. Пьесада Ноғай артистлерінің ойнауында қараған яшаушыларды екі сәттің бойында жоғары көңілдік билейегіне шекленмеске болайық. Енді юықтағы арада Ноғай театры бұл пьесады республикамыздың юртларында көрсетуі. Біз оларға өнершілік сілерінде тек жоғары етімізлерді, разылықлы қараушыларды сағынамыз. Асан Найманов, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Әлігі заманда халқымызда домбыра ясаушылардың саны йоққа санаулы демей болады. Ама мүлеттің өнері ер юзінен йоғалып кетпейді. Аз болса да, арқа-арқадан көшеді. Қобан Ноғайда домбыра ясаушақында алыптағы беруде. Ата-бабаларымыздан қалған домбыра ең сыйлы саз алаты деп саналынып, әрбір үйде де қолданылған. Ноғайлар яқшылығын да, қайғысын да, байрамын да, тойларын да бұл саз алатымен өткергенлер. Әрбір ауылда домбыра ясау бойынша өз ұстасы болған. Бұл біз Тоқтамыс ауылының қол ұстасы Радион Унаджевпен расамыз. Ағаштан түрлі алатларды ясап Радион Унаджев бұл бөлмеде қолынан келсе, сәтлеп күні бойы ісілемеге разы. Қолман ісілеу басыңды түрлі ойлардан босатады. Яның тынышлық тавады дейді яса дем. Әскерде қызмет қылып қайтқан соң Радион Ноғайдың саз өнерімен қызықсын басылайды. Қара Ноғайда Ноғай домбыралар сатылады деген хабарды есіткенде, ол кісесінде болған бар ақшасын иіп, тереклі мектептен Ноғайдың саз алатын алып қайтады.
Баслапқы заманда радион домбрада ойнаған тул, қайсы яғынан сылаяғын да білмеген. Домбрада бірнеше аңларды маға ятқан ерген әтлі осын Расул Сейітов, Тимур Булгаров көрсеткенлер, өзім интернеттен қарап, аста ақырын үйрендіп басладым. А Қазақстаннан келген домбра ұстасы мені бұл сазалатын ясап үйретуге тартты, дейді радион. Басында қарама керек қайша ағаштан өтпе керегін. Оны мен қозы әм күйріш бек яратамын, яшин. А бірекелерге мұшт басқа бір зат ярай болғайын. Амал болған болса, Африкан әкелін ағанашыларымын әтілген болса, қайдан бір малазийский палисандр деп те бар, бір крутой супермодный гидлер қайдан өтіргім үшін. Сонымен айтып қарағым келеді, но орда алмаға біраз қолайын болмайды сөйлем. Онында Москвадан заказ етіп, нетіп әкеме керек. А деп, мына біздің ерде өсетін ағашлардан о қозы, қозының түсі де ярасық болады, лакпен япқан заманда о мына шоколадтай болып, прям егін келіп сондай болады. А ясеннің нелері структурасы бір ярасық болады да, и ақ деп ақ ту, сары деп сары ту, ну, звугар болады, сесі бегар болады, сесі бегар болады. Домбырадың құтығы түрлі ағаштан етілінеді. Малдың шекілерінен егішке тілініп, екі еп тартылынады. Конегі, савы, садеплері, бауы, тиеклері боладылар. Егер басқа затқа алданмасам, домбырады бір иманың ішінде ясаймын. Ама іс әрекетім, үйқылықлары, айел болған себеплі заман бір айға дейін созылма болады деп бөліседі радион. Міне етілген заманда корпусы жиылғаннан соң, декасы әтілінетті, ну, гидар адағында ішінде пружиналарда бар, екі пружин болады, көп болмайды. Мына декадын рисунағы, о, мінем деп, ұзынынан болмаға керек. То, деп болса, келіспейді. От, ән соны қарап, ән сөйерін нетіп, ойланып, сөйтіп салынады. О, енішкесі де, ең азы 2 мм, ең көбі 4 мм болмаға керек. Мынаның еншкесі. Оның еткенін сон, ябыстырғаннан соң, яныларын тазалап, нетіп, ну, мені ярасқылығында етеміз. Енді міне байда түймесі бар. Байда түймесін, со, шекілерін тарттырмаға, қаптырмаға, байға түймесі салынады. Онан соң міне басы. Мен мына домбырада басын басқа ағаштан еткемін. Декасын несін ябыстырғанда, міне грифқа накладка салынады. Міне накладкасын несі, манесі, ол міне басқанда неткенде, қайдан тырнақпа неткенде болады, неткенде болады. Мынау қата ағаш болмаға керек. Қата ағаш бек сызылмасын нетпесін деп, құлақларын қайдан бірекеулер гитарадан алып салып, шешіп саладылар, бірекеулер пластиктен етіледілер. Қайдан мен сауай затты қолман етпей шалсамын. Енді мені байындағы тиегі бар, мені байындағы тиегі бар. Маға десе, ең қиыны мені мені тиекті етпеге. Мені мені кішкені кей тиекті етпеге. Неге десе, мені машинкамын, наждачкамын еткен заманда маникюрді керекті тұрнақты тұрынен жыртып салады. Ол езі алданып кеттіп біреу кіріп, радик десе, а, деп қарадың, жо, тұрнақтың ярты, йоқ. Сондай оған. Сөт ектің арасында еткен заманда кірмей керек болады. Ең манелі мұна заты шеклері. Неге десе, бірекелер мұна сөлі бүгінгі күнде шеклерін қойдың екінен етпейдерді, сатып айлақ заманға қойдың шекімен етпеге ол бек баға болады. Неге десе, виолончел. Соның бір струнасы бұғын өгінде білмеймен, бір 2-3 ел артта бір струнасы 2000 ярым еді. Оның 2000 ярым алып, мұна домбырадына, пример, 10-15 мүн демей, мен 20-25 мүн десем, қайдам адамлер онсызды 15 мүнді көп көреділер. Үйтіп айтқанда, қайдам, соның үшін, бұлай лескат салғанда, мен восьмерка саламын, бірекелер семерка салады, семерка санды сесі біраз не болады. Енішке болады, и деп, қайтпайты, кішке болады. Кен болмайды. Да, кен болмайды, аше.
Шығып шығата бор, ну, несі оқ, майыл болмайды. А біраз Донбай болған заманда бір еті майыман қайт болады, сонды елады. Сесі бір дәмілі дей оп келеді сонда. Радион Унаджевпан толы беруді келек юмада қарама болас. Рабят Кокова, Мухаммед Ашыбоков, Сон Хаварлар. Екі кере Европа әм Россия чемпионы болып танылған Адил Халқауылынан Амал Керейтов яңы еңгілерге азыр. Яс спортсменнің етіскен ұлы етімісілері әм алдыдағы ниетлер ақында Насан Найманов хабарлайды. Тарихлік бұлақларға инансақ, еркін күрес халқлар ара спорт аренасында грек-рим күресінен соң шыққан. Спорттың қайсы түрлісі де яс адамның саулығын беркітеді, шынықтырады. Еркін күрес бетөнде шыдамлықты қосады. Күйізді шиталынан алып шыныққанылардың бірісі әділ қалқшы Амал Керейтовта болады. Олтыны өнлерді еркін күрес бойынша Нарафаминск қаласында өткен Россия алдышылығында қатынасып қайтты. Еркін күреспімен 6 ясында басладым тренироваться. Еркін күрес мағай әрейді мұрскөй вид спорта болғанынан воспитание салай сонда. Более спортивный вот, да. Россия бірншігері еңгенде мен сүйіндім. Соңысы Европа барян бірлітанам, соңысын бек сүйіндім. Соңысы Европада күрестім. И первый алып сүйінді қайттық. Машалла, берім. А мінетіне оңғы яңларда болған Нарафа Минсті нәтақында алдышылыға ақында айтсаңын кен? На чемпионат до 18 лет болды. Город Нарафа Минскті. Мен 80 килограмма күрестім. Мен 5 сход кеттім, соңысы за 3-ті еңімді 3-ті месті алып кеттім. Яс болса да бас дегенше, бүгінлерде Амал Керейтов 2 кере Европа, 1 кере Россия алдышылықларының еңгішісі болады. Айтпаға 2021 елді 16 ясларына дейінгі ясеуқы спортшылар арасында Европа алдышылығында қатынасып 6 медальге тиістілді. Озған 22-ші елді Россия алдышылығын еңіп, чемпион деген жоғары сыйлы атты алған. Бүгінгі күнде Амал біздің мектебіміздің үктемі. Біздің Ноғай районда білімге де, спортқа да үкін бет беріледі. Мен өзімнен Адир халқ школаның оқытушыларынан Амалға бек үкін разылығымды білдіргім келеді. Бізім кішкенеке школымызды салой дүнияға білдірген. А бүгінгі күнде онаға яңы етімісілер құтылаймыз. Ем ақ үйректен онаға олимп чемпионы болған сағынамыз. Спортпан біргесіне Амал туып өскен әділ қалқауыл мектебінде оқуында йоғар етімісілі бардырады. Чемпионның ақында мектеп оқытушылары да көп елі сөздерді айтадылар. 5-ші класстан алып, Амалдың класс етекшісі боламын. Менің класымда ең ару балалар оқиды. Амал солардың бірісі. Оқуы бек ару. Ондай бала ең деп айтпа болақ. Біз бек сүйінеміз. Ел алса, яқшы елға дейміз. Біз сен сақылаймыз. Нешінші орын алса да, ол бізге бірінші. Әм мұне яңлардан тағы да қайтты. Ол өзін орындаға дем, бек девентелі, тұңлауылы, бары айтқаныңды сөзің ерге түсірмей етеді. Бар ерде де бірінші, бізге ең бірінші. Европа чемпионатын еңу әлбетті бек ару. Ол алдыда олимп ойынларына кең елді ашады. Еркін күресінің сырларына үйретіп, кең ашауға тура елді көрсеткен ел астырушылар ақында Амал Керейтов икон разылықпан айтады. Мен бірінші тренерім Халил Брагимович болған. Разылығымды айтын келеді. Соңысы Зитлаужев Хасан болды менің тренерім. Ода сау болсын. Селек тренерлерім Элдар Каракаев, Эмата Каев Билау. Орғада сау болсын кемеді. Алдыда мені қайдай мұраттарың бар? Спортшы болман, алайтса, чемпионат мира деген келеді, олимпийский чемпион болған келеді. А біз болсақ, Амал Керейтовты сосы етімісіме құтылаймыз, әм әрдайымда халқымыздың, республикамыздың, қыралымыздың атларын өз еңгілерімен айтырып тұрғанын сағынамыз.
табылғанда тоқталма дегенше, біз оға спорт батағыларында мұратларға етіп барған юраймыз. Асан Найманов, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру мен сізбен. Аманласа аман, яқшылықпан қалыңыз. Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлытлы, Черкес қаласында кеше ауа 5-6 градус, күндіз ауа 14-13-ке дейін жылынық. Ноғай районында бұлытлы, ямғыр, кеше ауа 5-8 градус, күндіз 10-11-ге дейін жылынық.